Соңғы уақытта балалар ауруханасына түсетін кішкентайлардың саны артқан. Күніне кем дегенде 40 бала көмекке жүгінеді. Бірі дене жарақатын алса, енді бірін күйік шалып жатады. Ал ең қауіптісі мұрын және өңеш қуыс арқылы ұсақ заттарды жұтып қою. Мұндай жағдайда не істеу керек, алғашқы көмек қандай болмақ? Дәрігерлерден сұрап білдік. Балалардың түрлі жарақатпен ауруханаға келуі жиілеп кеткен, көбінесе ішек ауруларымен түседі. Одан соң әрине аяқ қол бас жарақатымен келеді. Ал мектеп жасына дейінгі балалар әртүрлі заттарды аузына салып ойнап жүріп, оларды қапелімде жұтып қойып жатады. Дәрігерлер кей жағдайда ота бөлмесінде эндоскопиялық құралмен көмекке келеді. 2022 год с инородными телами пищевода. Былтыр 20-дай баланың тыныс алу және өңеш қуысынан бөгде заттар табылды. Осы жылы 2 балаға күрделі ота жасалды. Шұғыл көмек берілді. Бір жасқа дейінгі бөбек моншақты жұтып қойып тыныс алуы нашарлаған. Біз түймедей затты ауа тамыр жолдарынан алып шықтық. Онан соң 12-13 жас шамасындағы ер бала келді. Оның да тыныс алу жолдарынан қаламның қақпағын алдық. Бір қызығы бала 10 күндей жүрген. Балалар қолындағы ұсақ тиек затты 8 айынан бастап жұтып қоюы мүмкін. Тіпті жасөспірім шағында да әдетін қоймайды. Дәрігерлердің айтуынша 2-3 жас шамасындағы балалар аузына түрлі затты салып жұтып қойып жатады. Оның ішінде ең көп кездесетіні тиын мен ілгектер, тіпті чириуште жұтып жатады. Одан бөлек батарейканда тауып жатамыз дейді ақхалаттылар. Соңғы 2 айдың ішінде осындай 15 бала дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Ең қорқыныштысы да осы сағат немесе басқа да заттардың батареяларын жұтып қою. Егер баланың ішіне улы зат өтіп кетсе, өлімге әкеп соқтыруы әбден мүмкін. Аудандық ауыл жерде батарейка жұтып қояды, күтеді. Мына батарейка жұтып қойғанда ол өңешке жара болады, сосын жара жазылмайды. Өңешпенен өкпесінің жолдарыменен жылан көзі болады. Бір 3-4 бала сондай жағдайменен өздер өзімізде көмек бердік, содан кейін жылан көз болғасын біздер Астанаға жібердік. Егер балаңыздың бөгде затты жұтып қойғанын байқасаңыз, бірден дәрігерге жүгіну керек. Жедел жәрдем жеткенше баланы еңкетіп, арқасынан қағып, затты сыртқа шығаруға көмектесу қажет. Жансая Әбдікәрім, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.